жұмыстар құрметті студенттер, конституциялық құқық пәнінен 12-ші дәрістің тақырыбы Қазақстан Республикасы үкіметінің конституциялық құқықтық мәртебесі. Жоспар келесідей сұрақтардан тұрады. Қазақстан Республикасының билік бөлінісі жүйесіндегі үкіметтің рөлі мен орны. Екінші сұрақ, Қазақстан Республикасы үкіметінің құрылымы мен құрамы. Және үшінші сұрақ, Қазақстан Республикасы үкіметінің құзыреттері. Қазақстан Республикасының үкіметіне Қазақстан Республикасының ата заңы конституцияда 5-ші бөлім арналған. Үкімет Қазақстан Республикасының атқарушы билігі жүзеге асырушы, атқарушы органдарының жүйесін басқарушы және олардың қызметіне басшылық жасаушы деп айтсақ болады. Үкімет алқалы орган болып табылады және өзінің қызметінде республика президентінің және парламентінің алдында жауапты. Конституцияның 57-ші бабының 6-ші тармақшасына көзделген ретте үкімет мүшелері парламент палаталарына есеп береді. Үкіметтің құзыреті ұйымдастырылуы мен қызмет тәртібі конституциялық заңмен белгіленген. Қазақстан Республикасының президенті үкіметті конституцияда көзделген тәртіппен құрады. Республика премьер-министрі тағайындалғаннан кейінгі 10 күн мерзім ішінде премьер-министр үкіметтің құрылымы мен құрамы туралы республика президентіне ұсыныс енгізеді. Үкімет мүшелері Қазақстан халқы мен президентіне ант береді. Қазақстан Республикасының үкіметі мемлекеттік әлеуметтік-экономикалық саясатын, оның қорғаныс қабілетінің, қауіпсіздігін, қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етудің негізгі бағыттарын әзірлейді және оларды жүзеге асырады, ұйымдастырады. Сол жүзеге асыруды республика президентінің келісімен мемлекеттік бағдарламаларды бекітеді, сондай-ақ сол бағдарламалардың орындалуын қамтамасыз етеді. Парламентке республикалық бюджетті және оның атқару туралы есепті ұсынады, бюджеттің атқарылуын қамтамасыз етеді, мәжіліске заң жобасын ұсынады және заңдардың орындалуын толығымен қамтамасыз етеді. Мемлекеттік меншіктің басқаруды ұйымдастырады, республиканың сыртқы саясатын жүргізу жөніндегі шаралар әзірлейді, министрліктердің, мемлекеттік комитеттердің, өзге де орталық және жергілікті атқарушы органдардың қызметіне басшылық жасайды. Республиканың министрліктері, мемлекеттік комитеттері, өзге де орталық және жергілікті атқарушы органдар актілерін күшін толық немесе қолданылу бөлігінде жояды немесе тоқтата тұрады. Республика президентінің келісімімен мемлекеттік бюджет есебінен қамтылған барлық органдар үшін қаржыландырудың және қызметкерлердің еңбегіне ақы төлеудің бірыңғай жүйесін бекітеді. Қазақстан Республикасының премьер-министрі үкімет қызметін ұйымдастырады, оған басшылық жасайды және оның жұмысы үшін дербес тікелей өзі жауап береді. Үкімет қаулыларына қол қояды премьер-министр үкімет қызметінің негізгі бағыттары жөндегі және оның аса маңызды барлық шешімдерді жөндегі президентке және парламентке баяндап отырады. Үкімет қызметін ұйымдастыруға және басшылық жасауға байланысты басқа да қызметтерді атқарады. Үкімет мүшелері өз құзыреті шегінде шешімдер қабылдауға дербестікке ие, әрі өздеріне бағынысты мемлекеттік органдардың жұмысы үшін Қазақстан Республикасы премьер-министрінің алдында жеке дара жауап береді. Үкіметтің жүргізіп отырған саясатымен келіспеген немесе оны жүргізбейтін үкімет мүшесі орнынан түсуге өтініш беретіне ол лауазымын босатуға тиіс болып табылады. Үкімет мүшелердің өкілді органдарының депутаттары болуға, оқытушылық, ғылыми немесе өзге де шығармашылық қызметтерді қоспағанда өзге де ақы төленетін жұмыс атқаруға, кәсіпкерлікпен айналысуға құқықтары жоқ.
Қазақстан Республикасының үкіметі өз құзыретін мәселелері бойынша республиканың бүкіл аумағында міндетті күші бар қаулылар шығарады. Яғни үкімет шығаратын құжаттың атауы қаулы деп аталады. Республиканың премьер-министрі республиканың бүкіл аумағына міндетті күші бар өкімдер шығарады. Яғни премьер-министр шығаратын құжаттың атауы үкім. Үкіметтің қаулылары және премьер-министрдің өкімдері конституцияға, заң актілеріне, республика президентінің жарлықтары мен өкімдеріне қайшы келмеуге тиіс. Үкімет жаңадан сайланған республика парламенті мәжілісінің алдында өз өкілеттіліктерін доғарады. Егер үкімет және оның кез келген мүшесі өздеріне жүктелген міндеттерді одан әрі жүзеге асыру мүмкін емес деп есептесе, олар республиканың президентіне өз орнынан түсетіні туралы мәлімдеуге хақылы. Парламент мәжілісі немесе парламент үкіметке сенімсіздік білдірген жағдайда үкімет орнынан түсетін туралы республика президентіне мәлімдейді. Орнынан түсуді қабылдау немесе қабылдамау туралы мәселені республика президенті 10 күн мерзімінде айтады. Қарайды. Үкіметтің немесе оның мүшелерінің орнынан түсу қабылданған жағдайда президент оған міндеттерін одан әрі жүзеге асыруды тапсырады. Республика президенті өз бастамасы бойынша үкіметтің өкілеттілігін тоқтату туралы шешім қабылдауға және оны кез келген мүшесін қызметтен босатуға хақылы. Премьер-министрді қызметінен босату бүкіл үкіметтің өкілеттілігін тоқталуын білдіреді. Яғни премьер-министр жұмыстан босатылған жағдайда бүкіл үкімет өз жұмысын тоқтатады деген сөз. Зер салып тыңдағандарыңызға рахмет.